Я вижу, что это неправильно, это незаконно. Я не хочу, чтобы в этом незаконном соглашении была моя подпись. Его не будет, даже если меня арестуют. Молодец. У меня больше нет слов. Я никогда не подпишу такое соглашение. Извините, соглашение, о чем я не могу вытащить, извиняюсь. Что на вас соглашение? А признание вины и освобождение, да? Есть два вида соглашения. Одно — признание вины и не оспариваю доказательства. Второе — можно не признавать, но не оспаривать доказательства. Но для меня, как для адвоката, когда судят невиновного человека, и перед тобой проходит вот это незаконное действие, да, я под это свою подпись не буду ставить. Понятно? Менундай. Заңсыз келісім шартқа қол қоймаймын. Дұрыс! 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 Сіздерге сұрайтыным, егер де ол соған қол қойып, сонда жасаса, сіздер оны қатты сынамаңыздар. Себебі оның жүрегі ауру. Оны түсінем мен. Мен прокурорды түсінем, ол чиновник. Мен судьяны түсінем. Но мен адвокатпын. Сол үшін мен оған қол қоймаймын. Кешіріңіздер. Енді маған сұрақ қоймаңыздар. Speak English. Ағылшынша, ағылшынша. Ағылшынша, ағылшынша. Today. Ақырын айтыңыздаршы. Тыныш. Тыныш. Today should be just pre-trial session. But it was not just a pre-trial session. Today we should be at court 10 a.m. After that it was postponed. I mean court sessions. After that it will be the judge decided to set the court hearing, pretrial hearing at 10:30. And when I was at home, my client's home, Sergeant Biash, he told me about pressure. After that, we should be here. I would be here, but I couldn't see my client during more than 1 hour. They closed the gates. After that, the prosecutor told, requested that he wanted closed session. It is the wrong case, and so I was against them. After that, my client told me, he got two surgery operation. He wanted be free. He wanted freedom. And after that, the prosecutor told that he had with my client agreement about plea of bargaining. I explained to my client it is wrong because he is innocent person. And so I refused to sign the same plea of bargaining agreement. Right. Thank you. Бостандық болғанда енді басқа адвокатпен болады. Егер де ол сол жаңа процессуальный келісімге келсе, бостандық болады. Егер келмесе или тағы бір нәрсе болса, не болатынын білмеймін. Бірақ мен ондай процессуалдық келісімге қол қоя алмаймын. Мен чиновник емеспін. Мен адвокатпын. Менің лицензиямды алу үшін так клиентке бір нәрсе істеді, клиентке клиенттің атын істеген жоқ деп сөйтіп балағаттау мүмкін. Бірақ маған бәрібір. Мен өзімнің арымды ешкімге сатпаймын. Кешіріңіздер. Ағамды, ағамды.